Мынаның барлығы асыға кетті ғой. Неге мен сатып алған кезде барлығы асыға қойды? Мен вообще түсінбеймін бар ғой. Чё за, кім звондап жатыр маған түскі 12-де? О, чё там, аю? Чё там? Машадан құтылдым. Келе жатырмын бе? Келе жатырмын, мен үйдемін ғой, мен сен уже жетіп қалдың ғой ауылға? Иә, жетіп қалдым, е, арқам ауырып кетті. Кетіп массажға барып, кайфовать етіп. Қумай, сен дейді бірінші келіп ал, сосын көреміз ол жағын. Қанша жол қалды ол жетуге үйге? Кішкене қалды енді, күтсем болды маған. Болды, болды. Давай онда мен қазір жұмыс істей беремін, шай пай дайындап саған, давай. Давай, давай, жаным сол, давай. Кетей, кетей, давай. Все, так. Аю келе жатыр дейсің ғой, да? Так, йоу, ассалаумағалейкум, достар, қалдарың қалай? Сіздермен бүгін мен Шайзи, мен жаңа каналыма және мен жап жаңа видеома қош келдіңдер, достар. Ойлаңдаршы, біздің ауылға кім келе жатыр, достар? Аю. Ойлаңдаршы, аю біздің ауылға келе жатыр. Қазір ғана сөйлестім аюмен дейтін бар, ол вообще уже жетіп қалдым, анау мынау деп жатыр еді. Мен қазір сразу мен сәбіздерді алып, мен дейтін тез тез заттар жинап тастауым керек, яғни шай пай деген сияқты. Білесіңдер ғой, кәдімгі біз қазақ халқы дейтін қонақ жай деген сияқты, достар. Аюды да енді мал жануарды да күтеміз енді, біз сондаймыз, достар. Так, бізге по идее сәбіз жетеді по идее оған дейтін, басқа дым қажет емес сияқты. Қазір құттай картошка алып алайын, пісіріп қазір аюды күтетін боламыз, достар. Так, все, так, кішкентай ағаш. О, о, келе жатыр, достар, вот. Е, мынау дейтін, ема, дым өзгермей ғой, көлік әлі сол. Е, чё там, аю, қалайсың, е? Е, мына. Не, ұрмай ма? Машадан таяқ жеп келе жатырмын ғой. Е, сен қорқасың да осы дейтін машадан, ишақ. Е, сен дейді көлігің мынандай емес. Е, сен көлігің көк, ақ еді ғой, қалай өзгеріп кетіп жүр? Боядың ба сен үстін? Иә, бояп жүрмін ғой, как раз түсім қызыл болғаннан кейін қызға кеткен. Мынаншам болып кетсің ғой дейін десем, шашым да қызыл екен мен. Жай, жүр, жүр, мен саған, жүр, мен саған. Е, да, бір ағаш алып жүрші, бір не, ағаш сындырып жүрші, как раз бір не керек еді. Концертіне барып қайтайық те. Ақша жоқ оған дейді, алшы мынаны. Топас, дұрыстап алсай маған, ағаш керек қой саған зат істеу үшін. Сөйтсей, жүр кеттік. Так, мен саған картошка қойып жіберейін қазір духовкаға. Сен картошканы өзің жей беретін шығарсың, иә? Саған дым қажет жоқ шығар, сен малсың ғой. Ойбай, то есть жанарсың ғой. Ойнап айтам. Жүр, кір. Так, сонымен не? Иә, иә, иә. Енді көріп тұрғандай болмашы, нервім ба деймін. Сен машинадан қаш. Өзгермеген ғой сол дым. Мен несі өзгерді енді дейтін, видеода ютубта болмағанына біраз болды ғой, 3 ай болып отыр, қуасың ба? Қойшы. Иә. Е, не жейсің? Неге өйтіп жатсың? Не жейсің? То есть не жейсің деп болған сен? Иә. Бәрі дым жоқ, картошка алып келіп беремін, соны жейсің болды. Мә, короче. Мә. Е, ма, қалай болды жол дейтін? Шаршап келген шығарсың, кәдімгідей мал болып. Е, шаршадым кәдімгідей. Бетімнен көрініп тұр ма, не әбжіген? Бетіме шығып тұр ма? Сол. Құрсын, оны қойшы, машинадан қашып келдім десе, ең главный, машинадан құтылдым десе. Машинадан қаштым, ой, құтылдым, мынадай қашып жүрді. Әб-әб-әб-әб деп миымды ашты. Қашты қажеті жоқ оған. Ол дейтін айыр жүреді ғой, білесің ба, негізі былайша, былай в целом дейтін, так, қаш. Айырмайды, Ой, сен қой. Мына жұдырығымды алақанымды ұстаймын ғой мен. Ой, қоя қойшы, ерте, тоқта, тоқта. Ертеңгі күні ол дейтін бір мықты біреу болып кетсе бар ғой, сен натуре жыртады. Оны сен шаршап келген шығарсың, сен онда жат демала тұр мен дейтін, анау мынау жұмыстар істеп келедім мен дейтін, анау мынау дегенде. Боди массаж десе, ұйықтаса, мал, какой боди массаж. Кешке барамыз ғой да онда? Көреміз, давай, мен жұмыс істеуім керек. Бірақ мен саған, тоқташы, мен вообще-то мен дейтін бар ғой, қазір мен жұмысқа баратырмын, мен ертең келемін, ертең таңда ма, бүгін түнде үйде болмаймын, если чё. Если чё, иә. Давай, аман бол әйтеуір дейтін. Ана жерде, если чё, духовкаға мен заттар салып қойып жей бересің ғой, если чё. Ана жерде ноутбук тұр, кино қарайсың ба, білмеймін әйтеуір. Болды, болды. Давай, давай. Давай, қызылбас. Ишакбас екенсің ғой, құршы, біреудің затын қолда, чёрт. Ема, не дейді мынау? Ештеңе, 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 болды, болды, қала бер үйде, давай, давай. Смотри. Так, достар, ойлаңдаршы, все, мен оған, достар, мен айттым, не деп айттым, достар, әрине мен бүгін жұмысқа кетемін, яғни ертең келемін деп айтқан болатынмын, достар. Өйткені неге дейтіндер болса, мен, достар, өзің превьюдан көргендей, тексттен көргендей, яғни мен Машаға, то есть дейтін, аюға Маша болып пранк істейтін боламын, достар. Қандай Маша дейтіндер болса, кәдімгі қорқынышты бар емес пе, анау мутант, зомби болып сондай пранк істейтін боламын, достар. Ал сендерге бүгінгі видео ұнайды деген ойдамын, достар. Ендеше давайте кешті күтейік, достар, сол кезде қайтадан бастайтын боламын видеоны. Ал ендеше мен қазір жай ғана шахтаға кіріп кетейін, чтобы, яғни, сәл болсын білу үшін, яғни аю күліктенбеу үшін. Все, кеттік. Ай, жаным сол, жаным Машадан құтылды. Ау, құтылдым ау. Өмір керемет, өмір дейтін керемет қой, керемет. Жақсы болды қазір шай келмей кетті ғой, чё-то бар ғой. Апарам деп жатыр еді мен қыздарға бар ғой. Жарайды, сосын барамыз, жатып демалайыншы. Е, маған. Достар, мен қараңдар, мен зум ашамын, мен жай ғана зум емеспін, мен дейтін дейтін ойлаңдар, мен дейтін достар, зомби ашамын, көріп тұрсыңдар ма, қолымда дейтін андай найзағай, футың, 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 футың деп қазір. Так, достар, мен дейтін Машаға ауысып алдым, және дауысын өзгерткен болатынмын, достар. Қазір мен не істеймін, достар? Әрине, аюға пранк істейтін боламыз, достар. Ал сендер сразу лайктарын басып кетіңдер, және бұл менің жаңа арнам екенін ұмытпаңыздар. Болды, все. Так, все, кәне істеп жатыр екен, аюды көрейік, достар. Так, ту-ту-тун, ту-тун, ту-тун, айнадан көрейік. Так, біз көріп қоймасын қазір. Былай істейік та. Ой, бана ұйқым беріп жатыр ғой, достар, ұйқым беріп жатыр ғой. Так, давай, әйнекті сындырамыз. Сынбайды ғой мынау дейтін. Так, сындырып жібереміз. Все, сынды, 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 сынды. Так, таш, таш, таш. Қайсы? Топас. Е, мына бутылкасын қойып қойған несі, достар? Мына бутылкасын сындырамыз қазір. Не? Ей, не шықты? Қайсы не шықты мынаған не? Е, бутылкам бақты менің. Ой, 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 е, қайсы не? Е, Маша, прикол ұстама маған. Маша ма, кім ши? А жоқ, Маша көрінгендей болды ма? Маған не болды? А жоқ, Машадан құтылдым ғой. Жоқ, Маша емес, Маша емес. Ей, шақыру шығар. Ей. Аю. Төбеңден сенің. Мынау қайсы? Е, бері кел, қайсың? Ей, ей! Ей! Аю, аю, мен ойнап жатыр, аю, үйге кел. Ей. Үйге кел несі? Ойбай. Ей! Мен саған бері кел, бері кел, бері кел, аю! Аю! Ұрма, ұрма. Бері кел, тоқта, аю! Сен мені танымадың ба? Қалай кімсің, мен танымадың ба? Бері кел, бері кел, тоқта, тоқта деймін. Е, мына зомби көріп тұрсың ба? Мына барлығы мен басқарам. Зомби, ананы жеп қой, бол тезірек. Мен танымай тұрсың ба, не сен мені? Танымай тұрсың ба, не мені? Тыңда. Қара. Не болғанын көрдің ба? Тоқта, е, зомби шешең. Тоқтасай, тоқта дегенсің. Е, күлме, өлтіре салам. Танымай ба? Бері кел, тоқта. Тығып алам мынаны. Бері кел. Тығып алам мынаны. Е, бері кел. Е, мына зомбилерді мен тыңдамайтын. Мә, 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 мә. Түс үйге. Ей, бері кел. Е, сен Шейзді өлтіріп тастадым. Өлтіріп тастадым мен Шейзді. Өлтірген ес қылмашы. Е, нервыма тиме, бол үйге. Бол үйге кір, бол. Ё-моё, қаншер. Тыңда, аю, сен мені не білмейсің, сен менен қорықпаймын дейсің ғой, да? Так, сен үйде кетеді, не деп кеттің маған? Қорқам, қорқам, болды. Тыңда, сенің кесіріңнен мені зомбилер жеп қойды, тістеп тастады. Көрдің бе көзіме не болғанын? Жеп қою керек еді сені. Ей, өлтірем қазір. Ұрмашы, ұрма, ұрма. Ей, Айбай, анау қолдан не сен неге мені тастап кетесің, а? Тастағанда, е, кішкене демалып қой деген дедім ғой. Мына өлтіріп, ой, е, тыңда. Е, е. Е, ұрамайсың мені, е, тыңда. Е, сен мені енді тастамайсың ғой, да? Тыңда. Тыңда, енді сен мені тастай да алмайсың, түсіндің ба? Аю, қана ішіңе тығып алам, түсіндің ба? Мен енді зұлым ашамын. Тыңда, мен сені жеп қойғым келіп тұр. А, мен зомбимін ғой, білесің ғой, жеп қояйын ба әлде, а? Мына сындырып тастаған бәрін. Керек емес. Ей, ей. Ей, тыныш. Жатпаймын ба Тыныш, жатпайсың, тыныш. Қара, мен сені жеп қойғым келіп тұр. Ойбай, жүрші сыртқа. Бош, бері кел. Тыңда, бері кел, жүр, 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 мен саған бірдеңе көрсетемін, жүр, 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 жүр. Не көрсетесің, Маша? Бері кел, жеп қоямын, бері кел, бері кел, тоқта. Есегім, давай, жүгір, жүгір, есек. Жүгір, есегім. Жеп қоямын қазір, есек, жеп қоямын. Давай, давай, есегім. Одан нең бар, е? Тыңда. Маша, сен неге айналып? Мен зомбимін да, көрмей тұрсың ба? Мені Халк зомбимін, гигант. Осы айналам, айнала алам мен, көрдің бе? Болды, Маша, қойшы. Не қалағаныңды істеймін, ма? Не істеуім керек мен? Тыңда. Енді сен мені ешқашан тастай алмайсың, сол үшін жүр, маған үй соғып бересің. Бол, тез. Үй соғып бересің? Иә. Бол, тезірек. Жүр, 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 жүр. О, сен менің нервыма тиіп отырсың ба? Қылыш жүгіресің ба? Бері кел, бері кел, бол. Бол, заттарды соғасың, бері кел, мына жерге соғасың. Қай жерге? Мына жерге. Жүгір! Емо, Шези, қайдасың, құтқар мені, Шези, неғып өлтіріп тастайсың? Шези, мен жеп қойдым, не көрінбей тұр ма не саған? Мен вообще адамға аяламай қалдым ғой, тоқта. Сен еще адамға айналамасың ба? Я, не қылып кеттің ау? А, все. Тыңда, мен все, нормальный соқса, розовыйдан соқпайсың ба, мен розовый емеспін ба, нервыма тиме, нормальный соқ. Соғамыз ғой қазір. Бол, соқ тез нормальный. Әлде жеп қояйын ба, а? Әлде жеп қояйын ба? Бол, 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 бол. Бол, тезірек. Қазір соғып беремін. Так. Тезірек, тезірек. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Так, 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 ё-моё, мен демалуға келемін. Тоқта, мен қазір келемін 5 минутта, сен соға тұр. Так, достар, ойлаңдар, аю маған прям сеніп отыр ғой, достар. Мен негізі қазір Шейзім бар ғой, мен оған қазір қалай Шейз екенімді айтатынымды білмеймін, достар, бірақ мен қазір оны дейтін бар ғой. Мама! Қазір оны айырам, достар, мен дейтін бар ғой, қазір мен оған жылатамын да, достар, соңында, яғни мен Шейзімін, ха-ха-ха-ха-ха деп шығамын, яғни ол да Машаға пранк жасай береді, жасай береді, достар. Сол сияқты, достар, қазір мен оған да пранк жасайтын жатырмын, достар, то есть жасап жатырмын, достар. Так. Не-не-не-не-не, бұл, немене коробка мынау? Коробка болса да тұрасың ғой сол үйде. Сен, сен нервыма тиме, мен жеп қояйын ба не, а? Ол мақұл, жүрші, бол, тасташы, жүрші, жүр. Так, мына жерге маған бір... Неге тастайсың? Бол, таста дедім, түсінбей тұрсың ба не, а? О, тастайын ба? Түсінбе, түсінбе, бері кел, бері кел, бері кел! Мына жерге, давай, мына жерге бір сені соғасың, сені кішкентай төрт бұрышта билейтін, сол кезде сен кешірім сұрап, бол! Мына жерге, давай, бір кішкентай сені соқ, мына сахна соқ, мына жерге, бол тез. Ондаймен емес, кәдімгі адамды ойнамай соқ дұрыстап. Не сахна соққың керек енді? Давай, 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 давай. Жыламай, тезірек соқ. Мен, не, кинотеатрға түсейін деп жатырмын ба? Иә. Сосын? Не сосын? Мә, так. Сосын? Так, мен... Все, так, тыңда. Давай, кешірім сұра, бол. Аюдан бәрін кешірім сұрайсың. Кстати, мына үйде кім тұратын еді, мына үйде? Мына үйде ма? Иә. Бір ешкі тұрады, ешкі. Кажется, содан кешірім сұрайсың еще. Білмеймін не екенін, бірақ сұрайсың. Ешкі, тоқта, какой ешкі? Нормально сұра деймін, нервыма тимей. Дұрыс қой, аты ешкі. Немесе мен танымай деп тұрсың ба не оны? Жыныма тиме менің, аю, жеп қоямын, түсіндің ме? Давай, кешірім сұра, аюдан. То есть, аюдан деп, Машадан. Мен, то есть, менен, бол! Аюдан да кешірім сұрайын, иә? Қайтып пранк жасамаймын деп айт, бол! Құрметті жолаушылар, Астана Дұрыстап айт деймін. Кешірім сұрайын. Смысл кешірім сұрайын? Кешірім сұрай. Ой. Короче, короче, бәріңізден кешірім сұраймын. Кереметтей көңіл күйіме сыйламағаным үшін. Йоу, йоу, мен рэппер, йоу. Қазақтың қа. Бірдеңе болмағызға. Е, Маша, кет. Давай, айт. Короче, Шези, Маша, бәріңнен кешірім сұраймын. Тондырып таста өткен күнім деген айт бұл. Тондырып тастаған өткен күнім. А, сенен артығын таппадым. Қайсы? Батып-барам, сені көргенде дегенді айт. Жүрегімге Айт, басынан айт, білмеймін, басынан айт. Батып кеттім сенің Көрсем жүрегімнің түбінен, түбінен. Тастадым өткен күннің түніне. Тастадым өткен күннің күніне. Болды, таң таста, болды. Всё, мен саған қазір Тастаған өткен күнім, қорап соққан жеткен гүлім, өткен бастаған ұйқысыз түнім, таңдар айтады төккен. Қазір мен дауысын өзгертіп, достар. Ұқсап жүрегімді сезім, жапырағында қораған күн, маған бер оны желетем әлем, маған бер оны жұбатам әлем. Так, достар, қазір мен саған дауысын өзгертемін да, кәдімгі Шези болып барамын, яғни Шези болмай, осы персонажбен Шези болып, яғни дауысын өзгертіп баратын боламын, достар. Жұлдызым жарқыраған. Аю! Аю, не істеп жатсың? Аю, не істеп жатсың? Аю, аю. Көзіңді ашсай, не істеп жатсың? Не билеп отырсың, яқта жындысың ба сен? Басың істемейді сенің, не? Мен... Тоқта, ұрмашы дегенде ше? Бұл вообще-то пранк қой, білесің ба? Мынау дейтін мен емес қой, мына мынаны қарасай сен, мынаны ауысып кете аламын мен дейтін, қарашы. Мен аны жетілге ауысып кете аламын. Мое, достар деп. Көрдің ба? Мен нем ғой мен дейтін, бұл жай ғана сен дейтін білесің ғой, сен пранк жасайсың ғой өзің Машаға дейтін, сол сияқты Машаның персонажымен саған пранк жасап жатыр мен вообще-то аю, сен чортсың, түсіндің ба? Маған тондырып тастаған өткен күнде музыка айтып жатсың ғой маған вообще-то дейтін сен. Қорықпаймын, анау мынау деп Машадан. Чо там, қалай екен пранк ұстаған? Жерде бірдеңе ма, тас па? Ойын ғой, ойын ғой, қабылдайсың деп ойлаймын, нормально. Давай, давай, короче. Тас жоқ па? Жоқ, тас. Короче, достар, осымен біз видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен болған бүгін мен Шези, достар, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар, достар. Я, менде свет өшіп қалды. Ендеше сау болыңыздар. Сіздермен болған бүгін мен Шези, достар. Арна тіркеліп кетіңіздер. Бұйырса күні видео шығатын болады. Ендеше достар, сау болыңыздар.